Әнші Саят Медеуевтің бір ғана бейнебаяны болса да, халықтың сүйіспеншілігіне ие болып жүр. Оның қоңыр дауысы көпшіліктің назарын аудартып, өз бағасын бұрындары алып қойғанды. Енді міне Саят Мырза кезекті концертін беруді жоспарлап отыр. 1 мамырға Астана қаласында Конгресс холда жеке концерттік бағдарламамды берсем деген үміт бар, арман бар. Алла қаласа соған жетейік. Дегенмен бұл кеш бұрынғы кештен өзгерек болады. Себебі жаңа әндер жарық көрді. Бірақ былтырғыдан кейінгі биылғы концерт енді арасы бір жыл өтіп кеткеннен кейін міндетті түрде біраз әндерді өзгертіп, басқашалау концерт беруіме тура келіп тұр. Айтпақшы, естеріңізде болса, Медеуев Мырзаның қоржынында бір ғана бейнебаян бар. Оның санын көбейту әзірге ойда жоқ. Дегенмен қолқа салып жатқандар бар екен. Бейнебаян түсіруге әзірге ойда жоқ, бірақ бейнебаян түсір деп жатқан достарым көп, ағаларым көп, өйткені осылай тұра бермейсің, жасың өтеді, қартаясың. Сол кездерде осы күнгі бейнелерің өзіңнің есіңде қалу үшін, болашақта қалу үшін, бүлдіршіндеріңе, балаларыңа естелік болып қалу үшін клип түсіруің керек деген ойлар тастап жатыр. Енді сол ойларды қорыта келе, алдағы уақытта бейнебаян түсіріп қалуы да мүмкін. Айтпақшы, астаналықтар, 1 мамыр күні өтетін кештен қапы қалмаңыздар. Сол жерде сіздер әуезді әндер мен құлағыңызды құрышын қандыратыныңыз сөзсіз.